Ай жігіттер, жердің жүзін қарасаң, мұнша неге кең болған, жеті мүше денеміз бір-біріне тең болған. Төрт аяқты айуандар неге адамнан кем болған, жарық үшін күн болған, тыным үшін түн болған. Тамашалап қарасаң, ай мен жұлдыз, күн мен түн, орман тоғай, от пен су, таң тамаша кім қалған. Құрт құмырсқа ұшқан құс, бұл да басқа түр болған. Асқар тау, етегінен балапан, басына шырлап шығалмас, бауырынан күзен ін қазалмас, сұңқардан сұлу құс болмас, жөні қатпай ұшалмас, бидайықтан алғыр құс болмас, бағуы жайлы болмаса, ең игісі түкте алмас. Ағайынның ішінде бір жақсысы бар болса, түртіп оны көре алмас. Сол жақсы қолдан кеткен соң, басқа қиын іс түссе, ел қыдырып таба алмас. Асқардан ұшқан су бүркіт, еділдің аңын ала алмас. Өліп жатқан сұңқардың жүніне қарға қона алмас. Қаумалаған көп жаман бір жақсыдай бола алмас. Басыңнан ұшса дәулетің, айналып қайта оралмас. Жақсысынан айрылса, құр жамандар оңбайды. Аңдып жүрген дұшпаны қанатын тігіп қомдайды. Болжалды күн болған соң, батпансыған байдәулер, сулап өтер басыңнан, баяны жоқ дүниелер. Болжалды күн болған соң, дүниядан өтпей кім қалған? Батыр өткен шабынған, жүйрік өткен шабылған, кербез өткен тағынған, сұлу өткен жағынған. Не жайсаңдар өтпеген, озған жүрек табыннан, неше шешен ақындар, жау жүректі батырлар, жас басынан қағынған. Шалқыған заман бар еді, іздегенің табылған. Малдан есеп берген соң, шыр айналып жүрген соң, аузы ала алашым, сол күндерді сағынған.